Соңғысы, қаламызда астыртын ойын бизнесіне тоқтан болмай отыр. Қалтаға мүңгі үйттегендер жасырын әрекет етіп, заңды белден басуда, таяуда осында үш орынның жолы кесілді. Сала мамандары оны арнайы тексеруде анықтаған рейттік шаралар алдағы уақытта да жалғаса бермекші. Үкіметтің азарттық ойын бизнесіне тұсау салғанына көп болды, сананы улап тәуелділікке душар ететін бұл кәсіптің соңғы сағаттары соғып жатыр. Қазір десек те түбегейлі нүкте әлі қойылмады. Барлығына заңға мойын сұнбайтын баз біреулер кінәлі астыртын ашат, қылмыс анықталғанша қалтасын толтырып алуды көксейді. Осыған қарамастан құқық қорғаушылар қол қусырып қарап отырған жоқ. Жыл басынан бері астыртын ойын бизнесі бойынша қаламызда 35 іс қозғалған. Кінәлілер тиісті жазасын алыпты. Мына ойын автоматтары қалалық прокуратураның ауласында жатыр. Оларды мамандар соңғы тексеру кезінде тәркілеген. Жалпы шара тамыз айының соңында өткен екен. Қала прокуратурасы мен заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру фактілерін анықтау мақсатында бірқатар іс-шаралар жүргізілді. Атап айтқанда, тамыз айында прокуратура қызметкерлері және қалалық ішкі істер басқармасы қызметкерлерімен бірлесіп рейдтік тексерулер жүргізілді. Осы тексеру барысында үш заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырған орын анықталып, ол жерлерден 25 ойын автоматтары тәркіленіп, жинақталған үш құжаттар қазіргі таңда Түркістан аймағы бойынша ауданаралық қаржы полиция басқармасына беріліп, ол басқармамен тексеру амалдары жүргізілуде. Тексеру жергілікті ішкі істер бөлімімен бірлесе қолға алыныпты, түнгі мезгілде жүргізілген. Түрлі нысандарды қарау барысында оңай олжаға белшеден батқысы келгендердің әрекеті әшкереленді. Мамандардың қырағылығы мен жеті әрекеті тағы бір қылмыстың бетін ашты. Заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырған үш орын анықталды. Бұл үш орын атап айтқанда Тәуке хан, Ерубаев, Жарылқап көшелер бойларында орналасқан. Сол жерлерден ойын автоматтар тәркіленді. Соңғы тексеруге қалалық прокуратурадан үш қызметкер, ішкі істер бөлімінен алты полицей қатысыпты. Қазір бұл іс бойынша тергеу тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Жалпы жыл басынан бері анықталған фактілер бойынша осындай ойын автоматтарының талайының көз жойылды. Мына прокуратура ауласында тұрған адамды арбайтын, алдайтын ойыншықтарда енді солардың кебін киеді. Әлия Ортаева, Сәбит Құралбайұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.